Қалада 117 оқу орны бар, оның 67-сі мектеп, 30-сі колледж және 7-сі жоғары оқу орны. Білім алып жүрген оқушылардың тәртібі үнемі ювеналды полиция қызметкерлерінің бақылауында. Солардың жұмысының нәтижесіме әлде жасөспірімдердің құқықтық сауаты артты ма, биыл кәмелетке толмағандар арасында қылмыс саны 47,3%-ға төмендеген. Ақтөбе қаласы бойынша айта кететін болсақ, яғни қылмыстардың жаңағы тіркелгені жағдайда төмен. Сонымен қатар ауыр және аса ауыр қылмыстар болған жоқ. Енді қазіргі таңдағы кәмелетке толмағандар мен қылмыстар, яғни олар жаңағы ұрлық, көбінесе жаңағы мына мүлікті, бөтеннің мүлкін ұрлау. Бірақ балалардың алаяқтық жасау және көлікті айдап әкету оқиғалары көбейіп отыр. Жыл басынан бері жеткіншектер 7 рет алаяқтыққа барып, 5 көлікті туыстарының рұқсатын сайдап әкеткен. Түрлі қылмысқа барған 2417 бала ішкі істер бөліміне жеткізілді. 47 оқушы кәмелеттік жасқа толмағандарды бейімдеу орталығына жіберілді. За совершение различных видов правонарушений и преступлений. Түрлі құқық бұзушылық жасаған 334 жеткіншек ювеналды полиция есебіне алынды. Рейдтер кезінде инспекторлар түрмесі төмен 198 отбасын анықтап тізімге тіркеді. Бала тәрбиесіне атүсті қараған 32 адам ата-аналық құқығынан айырылды. Қалалық ішкі істер басқармасы басшысының орынбасары Нәби Алдамжаровтың айтуынша, сауда нүктелері мен ойынсақ орталықтарының қожайындары қазір заңға адал. Жасөспірімдерге ішімдік темекі сатпайды, түнгі клубтарға тексеріп кіргізеді. Соның өзінде жыл бойы жүргізілген рейдтер барысында тыйым салынған уақытта көңіл көтеру орындарында 44 жеткіншектің жүргендігі анықталды. Түн ішінде ересектердің қадағалауынсыз көше кезген 1000-нан астам бала үйлеріне қайтарылды. Оқушыға темекі сатқан 22 сатушы әкімшілік жауапқа тартылды. Жасөспірімдер қылмысын болдырмауда бүркіт жасағының еңбегі зор. Олар биыл оқушылар арасында 11 топтық төбелестің алдын алды. Жасақ мүшелері 52 баланың жоғалған немесе ұрланған ұялы телефонын тауып берген. Қалалық ішкі істер басқармасы басшысының орынбасары Нәби Алдамжаров бүгінгі жиында басшылықтан ювеналды полицияға рейдтер жүргізу үшін арнайы көлік бөлуді сұрады. Ішкі істер департаменті бастығының орынбасары Қаныбек Жақсығалиев көлік мәселесін осайдан қалдырмай шешіп беруге уәде етті. Гүлвира Сейтянова, Жасан Жұбай, Тәулік.